Құрметті тыңдарман, менің Ана-аналар мектебі каналыма қош келіпсіздер. Бұл жерде сіздермен пайдалы кеңестермен бөлісеміз, сіз үшін пайдасын тигізетін мәліметтермен талдаулар жүргіземіз. Бүгінгі талдауымыз угроза туралы, түсік қаупі туралы. Жалпы түсік ол 0 аптадан 22 аптаға дейінгі болған үзілген жүктілікті түсік деп айтамыз. 12 апта 6 күнге дейін, 13 аптаға дейін ол ерте түсік деп айтыламыз. Ал 12 аптадан 22 аптаға дейін оны кеш түсік деп айтамыз. Осының ортасында ол жүктілік үзілсе, ол аборт деп айтылады. Ал 22 аптадан ары қарай барса, ол босану деп айтылады. Енді түсікке алып келетін жағдай, угрозаның қашан түсікке өтетінін жобалап сіздерге түсіндіруге тырысайын. Жатыр, негізі өзі жатыр бұлшық еттен құралған мүше. Бұл жердегі бұлшық еттер әртүрлі, кейбір бұлшық еттер дөңгелегінен орналасқан, кейбір бұлшық еттер қиғашынан орналасқан. Бұл неге олай? Бұл бұлшық еттер кейін срогы уақыт жеткен кезде баланы итеріп, төмен қарай түсіріп туылуына жағдай жасайтын толғақтарды өндіру үшін арналған жаңағыдай механизм бұл. Мұны көріп тұрсыздар, мына жағы көлденең, мына жағы жолақ, мына жағы жұқарған. Енді жатырдың қысылған жерін, сөйтіп түйін пайда болып жабылған жерін жатыр мойны және төменгі сегмент деп айтамыз. Бала ұрып любой дуалға орналасу мүмкін, и орналасуына байланысты оның жаңағыдай түсік тастау қаупі де болуы мүмкін, немесе сондай сияқты түсік алды жағдайлар да болуы мүмкін. Ендігіде бала жолдасы жатырдың дуалына жабысуын имплантация деп айтамыз. Сол имплантацияның дұрыс болмау себебінен көбінесе жүктіліктің асқынуы пайда болады. Жүктіліктің асқынуы ретінде біз нені қараймыз? Жүктіліктің асқынуы деп жаңа жүктіліктің үзілуін айтамыз, угрозаларды айтамыз, қан кетуді айтамыз, және де жаңағыдай дамымай қалған ұрықты айтамыз. Угроза. Енді угроза деген кезде сіз жаңа бұлшық еттер туралы жалпы бір мәлімет алдыңыз. Енді сізде байқасаңыз, УЗИ-леріңізде гипертонус по передней стенке, гипертонус по задней стенке деп айтады. Ол не деген сөз? Организмде қозу процестері болады, тежелу процестері болады. Қозу процестері ол адреналин, серотонин, дофамин деген сияқты биологиялық активті заттар болады. Окситоцин деген гормондар болады. Олар жатырдың жиырылуына, бүкіл организмнің тонусқа келуіне жағдай жасайтын жаңағыдай химиялық заттар болады. Сол химиялық заттардың көлемі аса арту қашан болады? Ол стресс, физикалық жүктемелер, әлсіздік, бір аурудан кейінгі орнына келіп жатқан период, осылардың барлығы жаңағыдай жатырдың тонусының өзгеруіне алып келетін гиповитаминоздар болуы мүмкін. Бұл жалпы жатырдың дуалының ұя ретінде нәрестені құрсаққа қойып, оны 9 айға жеткізу, ол жатырдың қызметі негізі. Жаңағыдай күрделі бір аурулар, осыналар өткен кезде жатырдың қабілеті төмендеуі мүмкін. Жатыр мойнының қабілеті төмендеуі мүмкін. Және де жатырдың ішкі қабатының сапасы өзгеруі мүмкін. Бала бекітілген кезде, ұрық бекітілген кезде толық емес, немесе шала, или осы процестің бұзылу салдарынан угроза пайда болуы мүмкін. Угроза ол жатырдың көп жиырылып денесінен баланың, ұрықтың, бала жолдасын сылып алып тастау процесіне апаратын жолды угроза деп айтамыз. Ал сылынып былай түсіп жатқанды, ол уже аборт в ходу деп айтамыз. Енді жаңағы мышцалар туралы, жатырдың тонус туралы ойлаған кезде, сіз ойлаңыз, мына жерде әртүрлі қалыңдығы, әртүрлі мышцалар бар. Бұлардың түйіліп тұрады. Гипертонус по задней стенке деп айттық, жаңа по передней стенке. Ол өзі жеке ауру емес, оны емдеудің қажеті жоқ, оны қатты бір неғылудың қажеті жоқ. Егер сізде аналық безіңіз 16 аптаға дейін аналық безіңіз прогестерон бөледі, содан кейін 16 аптадан кейін
бала жолдасы өзі прогестерон жүктілікті сақтайтын, жұмсақ, жайдары етіп сақтайтын жаңағы гормонды прогестерон деп айтамыз. Жүктілік ол прогестеронның уақыты. Прогестерон төмендеген кезде угроза пайда болады. Ол жаңағыдай ұрық пен жатыр қабырғасының бір-біріне деген жабысқақ процестерінің бекітіліп тұру процестерінің бұзылуына алып келеді. Сол жаңағыдай прогестерондар төмен болса, угроза пайда болады. Енді бұл жерде тағы да бір айта кететін жағдай, ол жаңағыдай жүктілікті үзілу қаупінің қандай белгілері бар? Қанды бөлініс, қасаға артындағы ауырсыну белгілері, немесе жүйелі түрде жатырдың жиырылу сезімі, қысып қалған сезімі туған әйелдер біледі қандай екенін. Ол жатырдың қандай да бір уақыт аралығында қайта жиырылу. Енді осы угрозаны болдырмас үшін угрозаның өзінің жаңа белгілері бар. Жаңағы айттық, қанды бөлініс, жаңағыдай басқа да түйу сезімдері, осы дискомфорт сезімі, қасаға артының жаңағыдай сыздап ауырсыну, осындай болған кезде сізде половой, физический покой болу керек. Сіз өзіңізді сол кезде нагрузкаларды жасамау керек. Мысалға мұғалім болып жұмыс жасасаңыз, немесе қандай да бір стресс бар жұмыс, серуендеу керек, витамин ішу керек. Жаңағыдай дәрігеріңізден кеңес алып, қандай түрлі угроза келіп тұрғанына қарай сіз әрекет емін жасау керексіз. Локальный гипертонус деп айтамыз. Жатырдың қабырғасы жиырылғандарды оны емдеудің қажеті жоқ. Өйткені ол біраз уақыттан кейін қайтадан сол жерге УЗИ көрсеңіз, ол гипертонус болмауы да мүмкін. Ал егер де қанды бөлініс болса, ретроходиальный гематомалар болса, жүйелі түрде қатты ауырсынулар болса, оны міндетті түрде дәрігермен кеңес ала отырып, өзінің емдеу жолын неғылу керек. Угрозаны біз обычно немен емдейміз? Біз угрозаны прогестеронды жетіспеушілігімен байланыстырамыз, инфекцияның өткеріп немесе қазір өршіп жатқан инфекцияларды айтамыз, организмдегі ауыр анемия, бүйректің сырқаттары, осылардың барлығы жүктілік үзілу қаупін тудыруы мүмкін. Сондықтан жүкті болмас бұрын бүйректерді, гемоглобинді көтеріп, жағдайларын күйлендіріп барып көтерсеңіз, сіздің осы жүктілікті жақсы жеткізіп тууыңызға жағдай туады.